Түркия астанасы Анкара қаласында Ахмет Байтұрсынұлының ескерткішімен Ақын атындағы саябақ ашылды. Ағартушының 150 жылдығына орай бой көтерген қола мүсін ондаған туындының ішінен таңдалып алынған. Ұлт ұстазының отырған сәті сомдалған ескерткіштің тұғырымен қоса есептегенде биіктігі 4 метр. Ал осы Етемезгут ауданындағы саябақтың жалпы аумағы 8000 шаршы метр. Онда демалыс орындары мен спорт алаңдары жасалып, 150 түп ағаш егілген. Биыл Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы Түркияда кең көлемде аталып өтті. Бірнеше қалада ұлт ұстазының өмірі мен шығармашылығына арналған конференциялар өтіп, еңбектері түрік тіліне аударылды. Ахмет Байтұрсынұлы атамыздың ескерткішін тұңғыш рет осы Түркия елінің елордасы бас қаласы Анкарада ашып отырмыз. Меніңше осындай біздің әр елдің Түркияның Қазақстанның әр халықтың үлкен тумаларға осындай ескерткіштердің ашылуы біздің одан ынтымақтастық одан әрі дамытуға үлкен үлес қосады.